Ассаламу алейкум, хурмиле караучулар. Үйүзгө жакшылык. Бүгүнкү берилишинин өлчөгүнө биз ол күндөрдө Дагыстан Республиканы халык жыйынынын 33-чү сессиясында Дагыстандын башчысы эткен чакыруу кагазын арга салып ойлошууга багышлайбыз. Март айына 20-сында Дагыстан Республиканы халык жыйынынын 33-чү сессиясы өткөрүлдү. Онун ичинде Россия Федерациясынын Федерал жыйынынын Федерация Советинин председателинин заместители Ильяс Умаханов, Почалык Думанын депутатлары Хажимет Сафаралиев, Юрий Левицкий, Мурат Хажиев, Валерий Газаев, Абдулмажит Магарамов, халык жыйынынын депутатлары, укмуаттын члендери, Конституция ва Өр сутланы юлбашчылары, министрликлени ва тарматланы юлбашчылары, шаарланы ва районланы администрацияларынын башчылары, депутатланы шаар ва район жыйыларынын юлбашчылары, мердешли дин бирлешүүлөрүнүн башчылары, жамият чалышуучулар, маалымат куралдарынын вакилдери ортакчылык кылды. Сессиянын барышында Дагыстан Республиканы башчысы Владимир Васильев Дагыстан Республиканы халык жыйынына чакыруу кагазын маалым этти. Чакыруу кагазда Дагыстандын башчысы этилген ишлени көздөн кечирди. Келечекке жаңы борчулар ва масалалар көтөрүлө. Бу документте келеген жылга көп түрлүү масалалар көтөрүлгөн. Асыл халла жашоолук политика ва Дагыстанны жашоо халын жакшылаштырмак деген масалалар салынган. Владимир Васильев өзүнө сөйлөвүн Россия Федерациясынын президенти Владимир Путинни федерал жыйынына эткен чакырууна асасланып башлады. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин обозначил в послании, а также и в майских указах, главные национальные цели, стратегические задачи развития Российской Федерации до 2024 года. Эти задачи являются ключевыми и для нас. Государственная политика будет ориентироваться на решение насущных проблем человека, обеспечение его безопасности, занятости, роста доходов, создание среды комфортной для проживания, качественного, доступного образования. Почалык политика адамны һәр күлүк масалаларын чечмек үчүн бактырылажак. Ону амаллыгын болдуруу, иш булан татмин этүү, келимин арттыруу, яшоолук этмек үчүн оңайлыктар яратмак, саниялы билим берүү ва медицина көмөк көрсөтүү. Шо муратта кеткен жыл биз хакимликни 28 федерал курумлары булан бирге иш көрүүнү планларын курдук. Мисал үчүн Россияны транспорт министрлиги булан республика үчүн ахамиятлы проектлер курулган. Мына Дагыстанна токташтырылмада токташтырыллы. Уланы арасында 4 ятлы йолну куруу. Хасаюрт ва Дербен шаарланы айланып бараган йолланы куруу. Йолланы куруу ва яңыртуу. Аэропортну яңыртуу. Темир йол тармактагы ишлени кеңейлештирүү яңыртуу. Көп уллуу масалалар. Россиянын курулуш министрлиги булан законсуз кайдада ишленген үйлени толуу инвентаризациясын хисапка алуу өткөрүлгөн. Маанчкала шаарда коллектор Баштата уулуну жаңыртмак үчүн ишлени проекти азырлынган. Энергетика министрлик булан бирге газ ва электрохозяйство тармактагы ишлени бир жорукка салмак үчүн ишлер жүрүлө. Мен баары да 28 министрлик булан көрүлгөн ишлени хакында айта турмасман. Мен яңыз 2 министрлик булан көрүлгөн ишлени эскердим. Рассказал о том, что сделано по этим двум. Аналогично также построена работа. Сроки, мероприятия, исполнители, ресурсы. Более подробно я остановлюсь потом на этих программах, потому что каждая из них касается нас всех в Дагестане. Республиканын хукуматына федерал центр булан бирге иш көрүүнү жакшылыгынан милли проектлерин өлчөгүнө яңыз быйыл биздин регион экономикасына 14 миллиард манат акча тартылажак. До недавнего времени экономика республики характеризовалась высоким уровнем коррупции, административного давления. Али болгонча республиканын экономикасы өр дарыжыдагы урушпачылыкны ва административ күч этүүнү таасирине көрө хакимликни бир-бир айрый вакиллерине таба бюджет акчаларын талайганы булан суратланды. Коррупцияны, урушпачылыкны алдын алмак үчүн республикага башка региондордон 38 прокурор чакырылып келген эди.
Шосеалымен генеральным прокурорға ва президентке де баракалламны білдіремен. Россияны саулық сақлау тергеуі, федерал налог құллығы, монополияға қаршы құллығы, борчлы медицина страхование етіу, медико-социал экспертиза бұлар бар да соң еллілер ва тергеу үшлігі қошылы. Біз кемчіліклерімізді айын еттік, яңылышларымызды айын еттік ва шоны бұлан бірге біз мен өрде ескергенім емек план проектлер тіздік. Жителей Дагестана. Прокуроры, следователи, специалисты, эксперты по отраслям выявили многочисленные нарушения. Всего более 200 человек были привлечены к разного рода ответственности. Свыше 40 должностных лиц... Соңна ол 200-ден нығолай адам жауаплыққа тартылғанын, 40-тан нығолай хакимлер жиниячылық жауаплыққа тартылғанын жиылғаланы есіне салды. Республиканы башысы барда ихтиярлы яклау бөлігіне, парламентке, хакимлікне федерал құрымларына, жамиятқа өзіні баракалласын білдірді. Наших парламентариев и вас, присутствующих здесь, за поддержку и оценку. Без чего не было бы возможно организация этой работы по наведению порядка. Одним из основных вызовов, стоящих перед нами сегодня, является низкий уровень доходов населения. Это касается заработной платы, размеров пособий социально защищенных категорий населения. Вместе с тем, проводимая работа по повышению дохода бюджета, увеличению сбора налогов, регистрации бизнеса, имущества и земель позволяет сформировать устойчивую финансовую базу для разрешения этих вопросов. Неукоснительно должен соблюдаться принцип, заложенный в послании президента, сохранения соотношения платы, оплаты труда бюджетников по средней заработной плате по региону. Вот сейчас имеется у вас возможность посмотреть на слайд. У нас с этим сильное отставание. Бүгін республиканы алдына салынған асылы масаланы бери, халқыны төбен дәрежедағы келеме, охал, айлық алапаларына ва халқыны социал яқтан, яқланмаған тайпаларына берілеген көмек ақчаларыны өлшеуіне де тие. Шоны бұлан мерге, бюджетні келемін, налогланы жиюын арттыруға, бизнесіні, далапчылықны, малматахны ва топрақны хисапқа алуға бақтырылған ішлер ескерілген масаланы кечме үчін меккелі финанс көрчісін яратыма имкалық бере. И здесь, конечно же, будет приоритетной задача поддержки тех, кто нуждается в помощи. Вы сейчас можете посмотреть на слайд номер 4. Поручаю правительству по итогам исполнения бюджета уже за первые полугодия текущего года внести предложение по существенному увеличению размеров ежемесячных пособий на ребенка. Отмечу, что получателями пособий являются более 450 тысяч человек. Огромная задача. Кроме того, в республике в последние годы не индексировались пособия и по другим нуждающимся категориям людей. На детей-сирот, на детей, поступающих в первый класс из малоимущих многодетных семей, единовременные денежные выплаты ветеранам труда, труженикам тыла, специалистам на селе и другие. А это более 160 тысяч человек. Прошу правительство в этом году внести предложение, как мы решать будем эту задачу. Не говорить, а решать. В рамках исполнения инициативы главы государства по увеличению выплат по уходу за детьми с инвалидностью и инвалидами детства первой группы с 5,5 тысяч рублей до 10 тысяч рублей республика получит 2,2 миллиарда рублей уже в этом году. Это сделает федерация. Одновременно на особый контроль необходимо взять вопрос о трудоустройстве инвалидов. Это уже нам с вами. Создать условия для трудовой и профессиональной реабилитации, обучению востребованным на рынке специальностям и навыкам. Мы должны быть, это должна быть совместная работа Министерства труда, глав муниципальных образований и предпринимательского сообщества. Пока это делается слабо. Уважаемые друзья, в 2019 году мы приступили к... Билим беру хақта айта тұрып, Владимир Васильев үстібізде йылла республика умими ва орта каспу билим беруіні өсігіне, яшлену ва яшырымлені пахмыларын ва хүнерлерін өстіруге, өзін, үлкені гележек қысматы үчін жаваплықны бойнына алма болуған, ватандашланы яңын асылысын тарбиялауға бақтырылған,
Билим беру деген милли проектны яшауға чарыма гиришкенін эскерді. И в детских учебных, в детских учреждениях. Выполнить поручение президента Владимира Владимировича Путина по ликвидации очередности для детей раннего возраста к концу 2020 года. Для нашей республики с такой высокой рождаемостью это очень серьезная задача. Но нет более почетной задачи, чем сделать это. В минувшем году, слайд вы видите, мы построили 20 дошкольных учреждений. В 2019 году, заметьте, 52 детских сада планируем. На эти цели привлечены 4 миллиарда из федерального бюджета. Спасибо. Владимир Васильев, яшлер бауына бар гезеген тайдырымы керек деген Россияны президентіні тапшыруын яшауға чығарма тарық деп тергеуін тартты. Ол, кеткен 2018 жылы республикада 20 яшлер бауы құрылған, бұл бұса 52 яшлер бауын құрма көз алға тұтылған деп ескерді. Шөйшілеге федерал бюджеттен 4 миллиард ақча көрсетілген. Амма Васильевнің сөзлеріні көре, тамалық ұтмей. Далапшылық бұлан, бірге іш көріңі қайдаларын, елларын қолыма керек. Поручение такое есть, давайте будем работать. Нам нужно быстро, качественно решить эту задачу. Ну и, конечно, это наш бюджет. Я вновь и вновь буду возвращаться к этому. С этого года мы приступаем к строительству 33 школ на 11 047 ученических мест. На эти цели нам выделил федеральный бюджет 3,9 миллиарда. Успешным стал опыт реализации проекта 100 школ. Эки сааттан оғолай вақтын ішінне еткен чығып сөйлеуіні барышында Дағыстаны башысы бұйыл чечме түшежек көп түрлі ұлы ва ахамиялы масаланы көтерді ва тергеуін бақтырды. Спасибо вам всем огромное. Айын етілген күннен мәшіліп, бұ документ бізін жәмет арада мағылмат құраларда түрлі-түрлі пікірулар туыдыра. Ол күллерде Елдаш ғазетіні редакциясында Дөгірей столын айланасында болған Арлақырлашуыда профессор экономик ілмыланы доктору Расул Қойтемирович Қадиев, философия ілмыланы доктору Республиканы философия жәметіні башысы Мұстапа Билалов, Олимпаша Салаватовна атынағы Құмық музыкалы драма театрыны директору Скандербек Тулпаров, жәмият чалышуучу Хусейн Адилов ва башқалар ортақчылығытты. Ва чақыру қағызда көтерілейен масалалаға көре өз пікіруларын айтып хабарладылар. Дөгірек столыны ачты ва юрітті Елдаш ғазетіні баш редакторының заместителі Абдулғапур Салимурзаев. Республиканы башчысы Владимир Абдуалиевич Васильев 20 мартта Дагыстанның халық жиынына, халық жиыны десе де, жиынын сессиясына Савлай Республиканы көрмекле елбасшы вакилдері, құрылтайшылары да жиылып өткерілген ұлы құрылтайына өзіні бұйылға да келеген, кележек заманға да көрзі алға тұтаған масаланы хақына чақыруын мәлім етті. Сонда айтылған көп-көп тармақланы, масалаланы, талапланы хақына, айланасына біз бүгін сөйлеме де сөйлеріміз. Яшауыны күрчісі хисапланыған незаманны да экономика шо чақыру қағызда да башлап ескерледіп айтмаға ерай. Өзім есіме келген бір нече мисалланы, масаланы ескермесі үйімі. Республикада промышленностына халы, юрт хозяйствоны халы, налоглар жиыу, айрық та айрыша ескерілді шо чақыруда. Бізге не жол көрсетер екен, біздің алдыға салынған не масалар бар екен, біз не дәржаға жетішме болармыз екен деп айтаған масаланы ұмыт етіп адамлар
көп тергеу беріп, тыңлайды, сөйлейгенді де, язып чығартқан, газеттерде чыққан оны сөйлеуінде, олай бек тергеу беріп, адамлар қараулап, үміт етіп, қасты етеділер. Мен өзімі янымдан, ниша болапса құлағы асып, мен тыңладым сөйлеген заманна. Озықта біздің республиканы башшысы Васильев көп ұлы масаланы көтере, қилі масаланы көтере, араға шығарта, қилізі ар ұмыт етте, оғар өре бізді ұмыт етте біз оннан. Біздің республика аграрный республика. Біздің кележегі біз, таңғалға күні біз біздің. Яңғыт ол сударстарайтынды верплетмекілікті, яда о кизлерді, о самолетлар шағартлақ бұлағын, олар бан біз, біздің республикан біз байеті болмайыз. Біздің кележек байлығы біз, яңғыз даржы промышынсыдан түгіл, біздің кележек дейі біз, біздің юртқа жайысты одан. Біз өзі бір, біз республикамыз, біздің Дағыстан, о аграрный республика. Bizim geleceğimiz şu yurt kazayısı olan baylağılı olmağa gerek. Eğer de pramışını götürebilsek, pramışına kadar aytabilsek, bizde kurulan pramışınız olmağa gerek, baylağılı yurt kazayısı olan, seski kazayısı olan baylağılı olmağa tanık. 70% bizim yurt kazayısı olan, seski kazayısı olan teknikamız bizim işlemeyi. 70% işlemeyi. O var ayrıca karavu baktırma tarıkıdır. Промышленный корабсак, герегиди, мен өле шаған күйінде да, герегиди, именно шо юрт хазяйсы ба, сельский хазяйсы ба, байлаулы техникаланы оңғармаға. Агропромышленный бола, егердім, байлаулы болса, сельский хазяйсы ба, промышленный и тығыс байлаулы болса, шо заманда бол агропромышленный комплекс? Бізде агропромышленный комплекс йок. Яңыз только шо, бұдай чашмақ, әбіле чашмақ, арпа чашмақ, шо біраз бізге юқ келе промышынысқа. Чачағанын техника болан чачабыз, ұбырқ өтеген техника болан чачабыз. Абработы тегені затын, бар затын, оны техника болан етепті. Бұ, зерновой хазяйсы бұда, да, мұнна юқ келе. А баша түрлі яғынан алған заманна, біз көп әріде біз агропромышленный болма. Оны чоңа бізге мен өле шаған күйіне керек болажақ промышленысыны байламаға, байлауыл әтмеге сәйтіске қазайсы бағылан. Васильевны чақырауы бұй езік бұлай специально түзіліп, ораторский искусство бұлан сөйлеп алдағы руководителеріміз әтейін күйде бұлай цифраларын айтып, фамилияларын айтып, предприятияларын атларын айтып, айтылады алда. Әлі бұй езік олай болмады. Шо бір сағат 40 минут мен аңлайын күйде сөйледі. Мен аңлайын күйде удивительно скромный, саламатлы, қарсаламайған, алғысамайған, сабыр, ойлашаған, терін ойлашаған, айтаған затына, ақына. Сон, бұлай гезікли, бәр вапросланы гезікли чечмейі қарайған адамны весмейлі, шоған сөйлейген күйіна. Мен өсімейлі, Біз бірінші кезік, көп күрлағының арасында бірінші кезік шолай ответсіні серьезный руководителіні алғаныңыз. Мен шолай деп аңладым. Бұл газеттілер шо екінші күнінде артынна күллерді берген қиыматқа көрі оны чақырығына. Адатлы күйде болмады. Бек özüne cevabını alıp söyledi degen fikrini aittılar. Yazdılar gazeteler. Да. Bilim, oku, здравоохранение, azat. Sen şolanı da eskirsin. Olar bu oldu. Вот. Ну, gerçekten de artta yıllar şu şkolanı, vaprosları köbüsü çeçildi. Ну, birinci çinkti, prosta adamını
адам чыдамайган күрөй ситуация учебниктер булган, ошо китаптар булган, школьный китаптар. Шолар биринчи керен, биринчи жазуу историю айтпайрай. Биринчи язык бу жыл 100% да всех школ дошёл. Вот шону, шо айтылды, шо. Ну, бир да аягы биздин бизге особенно тав районларда база школьная смена переход на односменную школу. Мен, конечно, уже 40 жылдан на артык бола университетте иштегеним. Мага мен эле ишенген күйдө среднее образование вопросы, вузовские образования, университет, институт образования халын ойлашмаса чечилмейт. Али республиканы яшауынан школдагы яшлары да, вуздагы студенттерине айрылганын хиссетмеймсиз. Улага тарбия бериле, но республиканы элинин халкынын яшауына уларын кошулган жери жок. Ошо школа чагынан башлап окуган яшлар республиканы яшауынын барышын, жүрүшүн аңламага билмеге тарап. Алмен дагы айтпайм, сөйөмүн гражданское общество, общественные организации, НКО, общественная палата, муниципальные общественные палаты, алганда булай алганда жамият курумлар көтөрүлмөсө бу Васильев салган ничада жакшы вопросуларды чечип яңгыз чиновниклердин күчү менен болмой аны чечип. Вот. Огар ахамият бермек керек. Ну мен бир затты аңлайм аны. Али бу чечейин вопросуларды бәрине о көрмейде түгүлдүр. Көрө. Тек бир заты бар да, ну последовательно надо решать эти вопросы. Аста-аста решать этме керек деп эсмегири. Шо жагынан шо чечилген көп ишленди айтты. Көрсөтүп чыгарып затка, экранга, диаграммалар болгон. Темп роста, того. Биринчи керен шо диаграмма чыгарганы, шо диаграмма болгон айтылганы, это означает, что он обращается в первую очередь халкка. Биздин халкны поддержкасы. Түртүп көрсөтөгөндөй. Шолай. Шо мага кефиме келди, мени кефиме келди. Мен ушуна жакшы күйдө тергөө берип карап тунап турдум. Шу чакырууда. Биздин главанын чакырууна озуста ОПЕК былай айтмагарады эткен затларын дарыжаларын өзүнүн ишеген чагын заманына келечек даражаларын алдыга салып көп улуу озуста эмнеси айтайын бизде проблемаларыбыз бар биздин Дагыстанда. Но самый основной проблема, мен эсимилеген күйдө адам. Адам болмаса, шунан бир затына шуну алга барып жүрүп болмой. Я экономика болмой, я промышленность болмой. Эту өзлүгүнө молага заттуу үчүн адам деген зат бар. Адамдын өр культурасы болмаса, анау болмаса, нече айтайын сизге бир нравственный позициясы болмаса, биз этте бажарылмайчак. Эмне түгүл оно адамсызлыгы барынча озмана болжок, коррупция да болжок, бандитизм да болжок, нет да болжок. Шо мен эсимдеген асыл масала адам. И хали көп затман айтты, онун айтты, бул этежебиз деп айтты. Тек мен бек яман тийлип мага культуранын акын бизди айтман. Ва ой Курмат Тарык театрына Курмат Тарык, ну айтты бюджет акча жок деди. Шону битти да. Ха, шону битирип койду. Бир республикада бул саат биз аяк Северный Кавказны, Северный Кавказ республикаларына барына да. Улар барды признавать эти. Лапта, нече эти Мекка театрального искусства Дагыстанда. Өзүр улар признавать эти. Алды бир вакты Осетияда. Вактан чыккан, наркоба адамдар чыккан. Хали
Осетияда артта қалды бізден. Мысалы Дағыстан лидирует осы жақтан. Алға бара. Осы ялы халы пысаты бізге сорала. Олар звант еті. Я шулы нечке тек, бұл етек. Біз как-то бәз зат болу қалдық. Центр болу қалдық ой ерде. Но интересный билет бар. Олар бұрды қарамады сүймей. Оны бұл нечке еті. Признавать это мессумедиенза бар. Айтаған, шо біраз осыта ойға бақтыра. Халы бізін яшларыз бар, бізге берген оқымаға, Москваға, театралын институт Чукинаға. Хәл бұл ел біте олар. Мен хәл бары келдім олан ағайыны. Барып сабраниет келдім. Яшар айтығыз, онына мұны кепмегіз. Сізге қарайыз біз. Білесен біз ола тергеу тартырғанымызды, қарайғанымызды білесен деп. Олар маға айтты, анемик біздің бұлай перспективті. Перспективаларыбызы бар, онына сіз нізет бұлғат етіп боласыз бізге де. Яшау даража. Біз яшымы етмішчі деді байтты. А олар, действительно, сау институт, нече етем, сау олардан кебалаған көй, просто бі айтып бітіріп болмаймен мен. Просто талант үйші яша жиылы қалды шонна. Әргі өріп олдық шоланы біз шоланы. Мұнда талант үйі яшыланы. 10 яш бар. Hali men ola beşi o bizim millet kalgalar başa millet. Hali interesin gele bizzat. Hali bular ayta cahiller çıda bular. Hali bular da qaray yaşavğa necat neymik yaşavğa olacaq bulan Dağıstanlar. Onlar köp sistematik tekin onlarda bardı. Köp sistematik tekin O gerttene hali o rektor Knyazev rektor aytı. Eta gordost nashego instituta eta kursta. Просто қайдан жиі қойғансыз бұлай талантты адамдарды. Хәл шу адамдарды высококвалифицированный адамдар бұлар әлі келмей қалса, это удар. Это удар республиканы. Да, көп заттар сол. Оны кележегіміз ол біздің. Әлі мен айтамын, бұлай айтты, незат беріп оларсыз бізге деді. Біз қайда ешіземіз? Көпсі екі адам ешеді маған шығалы, қалғалар барды башқа еді. Хасаеттен, Буйнаскиден, оны Дербенттен бар. Біз қайда ешіземіз деді, айтты оны. Мен айтып болмаған ола қайда ешіген. Бұлайды, біз не ақша алажақыз деді. Мен айттым, біз айттым, 15 мың мағалар алажақыз дейм. Сон 15 мың мағалар сізді бермейім сағыз, біз ешемай ер, біз квартирді яшасақ, квартирге де яшап, шоң беріп, яшап олжақыз мұ деді бұлар. Болмайды. Халі, изначе, а мен башынан тұрып, шо яшылар үшін оқыма түшкен нөмерлі 4 ел алда. Мен айтып тұрдым, бар еді қычырып, барды шо идараларда, министерство барды, яшылар кележек, қарағыз халден тұрып, мен білемен, о, масала ұса тез болу қалмай. Халі біз қарағыз, шоны хайынып бі тарықпыз. Апшиетті ясама болма тарық. Я біз әтіма бір комнатаға кейірмейлі әпіз біз. Я қырда қойма көйек, вокзалда яшамашақ жолар. Шоны айтып тұрып, барды разы болады. Барды сілейді башыларын айты, олар кертетесе. Hali gelemiz, hali biz barımızı tremeyip, işleyiz daha, bunlar vermeyiz. İşleyip niye çıkıp ola, onlar bir yerde de yaşayıp da olmayımsa, yaşayıp da olmayımsa. Şundan Dağıstan'dan çıkıp, Mıçıkış Dağzı'a girsen, Erivak çıksan, götüyle kayıtıp, Dağıstan'ın toprağına çıkmaz da olsan. Ya yol yok. Я башка түрлі хеч үрлігін дақлар жоқ. Әлі шында жолдан алыш кейін кештіріп, зәйтті бізді байып айланып тұра ұлып. Конечно, жолланы масаласын шағы да бұзық. Жоллар о яңыз бұрысы жолдып тұру үші да. Үші промышынысқа, сезгі хазяйстыға, юз хазяйстыға, ақша бұлан, ақша бұлан байлауды. Ақша бұлан байлауды. Яша бұлан байлауды, жолды байтанып. Айтыл бары бай, әр үкіматыны даражасын білмейесі ябысаң, сен Ақтар қара жолларын ешіктір деп айтық. Шу яғынан мен есіме келе, шу амалықны, саулықны, яқылауға, меше яғына қараған заманна, конечно, теңілештіріп қарасақ, 90-шы жылдан соң, 91-шы жылдардан алып қараған заманна, осында хил алшынулар бар. Оны көрмей болмай, көрмей бажарылмай. Хил алшынулар бар. Есімізде бар, шы барымызында. Не зат барыды мұнна, шаһарларда, юртларда, не дәреже барыды? Хейлі ұжы
Орылган адамлар, уже незамат тартылыптыра, ояғынан яқшы, яман туыл. Мен қазыманы еске аламан Владимир Владимирович Путиннің сөзлерін. Бір вақытта айтқанынды, үш приоритетный направление бар бізде дегені де о. Бірінші армия, әскер, екінші экономика, үшінші культура дегені. Культураны үшінші ере салсам на, шо бірінші ер, не туыл, адамды культурасы болмаса, я әскерде болмайжақ, я экономикада болмайжақ деген ауа. Шоны хазмен есімде бар мен шо айтқаны, шо біз айтқан зат ечмейімсе да, шо Владимирович Путин айтқан зат сама ечмейрек, олады бәсмейл. Шыланы чы чәчіп олыр республика. Шыланы чы іш юрітеген құрымлар яшауға чығарып олыр, деп ойлашып та тізген болғандыр, деп әсіме келі. Madaniyatı masaları bir yılına, bir ayına, bir yılına masaları tutulurlar. Artı üzülmeyen kuyuda yürüleyen masalar. Kaysını alsan da uzakta olur. Artı üzülme, yürülüp durmaya gerek masalar. Tek ekonomikada bir aydan, bir sezonuna düşeyen masalarda, çeşme düşeyen masalarda bula. Rusayalı, ben bir daha da aytaman, Мәулет Скандарбек де ескерді айтты. Бұғар бүгін біз шында олтырып, ойлашып, айтып, өзіңіздің пікірларымызды қойған мұлан бітмей. Мұны арты ұзықта болыр тағыды. Біз мен ескердім, арттағы экономеріні, газетіні, экономерін біз бағыштадық шу шақыруыны масаларына. Gelecek nömirlerinde de olacak o. Üstelik şu redakciyada sizin ortakçılığınızda bulan, daha da başka kasbuçılığını, bizim belgili adamlarımızın ortakçılığı da bulan şu masalığa kayıtıp gelip daha da pikrularımızın aytarımızın esimi gelip. Yoldaş Gazetin redakciyası her zamanla da bulay ulu ahamiyatlı masalığa tergev verip gelgen eninden sonuna verecek. Біздің үлкеміздің басшысы, президенті Владимир Путинні чақыруынан соңна бұ арты бұлан болған біздің республиканы басшысының чақыруына байлаулы сәсленуілер газетіні бетлерінде чықты. Мен әскермейі сүйемен, көрсетмейі де сүйемен. Шо чақыру болған күнні артына күн чыққан газетіні номерінде де біз мекелі, яқшы күйді, 2-3 бет беріп, шо чақыруға сәсленіне адамланы, пікруларын айтып бердік. Халі бүгінне біз шынна жиылғаныдық. Біздің бір мекелі көрмекілі әлімлеріміз, жәмият чалышы ұқчыларымыз бұлан олтырып, хақлашып, шо біздің республиканы башысына чақыруыны айланасына оланы пікруларын біліп, газеттен таба біздің оқушыларымызын да таныш етмеге сүйіп, шо масалаға байлаулы оланы пікруларын. Гертіден әру пікру алыштыру болды. Йолдашлар келіп, жаллы күйді ортақшылық әттілер. Гележекті де біздің бір нече кереллер шулай йолығып, біздің редакциябызда олай әлімлер бұлан, өзге өзлені пікруларын айтмас үйеген белгілі адамларымызы бұлан йолығып, шу чақыру қағызына, айланасына пікруларын айттырып, өзі бізіне оқушыларымыз бұлан таныш етешек бізі.